армысыздар көрірмен, ресейде түрмелер жабылып жатыр бұл жайлы настоящее время телеарнасында айтылды 2022 жылы ақпанда украинаға басып кірмес бұрын ресей түрмелерінде 465 жүз адам болған осы күні ондағы адамдардың саны 266 жүз дейін азайған жазаларды өтеу федералды қызметі мәліметтер бойынша 2023 жылдың бірінші қаңтарында олардың саны 433 жүз болған 2023 жылдың қазан ресей әділет министр министрінің орынбасары всеволод вуколов ресей колонияларында екі адам барын айтты ал бұл соғысқа дейінгі көрсеткіштен екі адамға аз 2023-2024 жылдары свердловск және нижний новгород облыстарында красноярск өлкесінде және коми республикасында түрмелер жабылған ресей билігі қазіргі уақытта түрмелер мен жаза өтеушілердің санын жарияламайтын болған ресей түрмелерінің жабылып жаза өтеу саны қысқарғанының себебі белгілі бірінші себеп соғыс яғни ол жақта ресей түрмелерінен соғысқа адам алу қалыпты тәжірибеге айналды биліктің пәрменімен түрмеде жаза өтеушілердің соғысқа салу алдымен вагнер жекеменшік әскери компаниясының күшімен және мемлекет бюджетінен жүзеге асырылды одан кейін бұл жұмыс қорғаныс министрлігінің құзыретіне өтті екі жылдан астам уақытта жүздеген мың жаза өтеуші соғысқа қатысты оның қаншасы өліп қаншасы жарақат алғанының және қаншасының тірі қалғанының нақты есебі жарияланбаған қысқасы түрмелердің саны осы соғыстың себебінен қысқарды және жаза өтеушілердің көрсеткіші азайды Рет келіп тұрғандықтан біздің еліміздегі түрмелер мәселесінде арқа де түрмелер қысқарып жаза өтеушілер азайып жатыр бірақ біздегі жағдай ешқандай соғысқа байланысты емес азаю үрдісі өзінен өзі болып жатыр ішкі істер министрлігінің қылмыстық атқару жүйесі комитетінің 2016 жылғы мәлімдемесінде сотталушылар санының айтарлықтай кемуіне байланысты үкімет қаулысымен қылмыстық атқару жүйесі комитетінің 6 мекемесі таратылды делінген таратылған түрмелердің екеуі шығыс қазақстан облысында және ақтөбе атырау қарағанды және маңғыстау облыстарында бір бірден бұл түзеу мекемелері мен түрме таратылуына нысандардың тозығы жетіп арғырай қарай пайдалануға жарамайтыны және сотталғандардың азая бастағаны себеп болған еді ал 2021 жылғы дерек бойынша елімізде сексен қылмыстық атқару жүйесі мекемесі бар оның 16 сы тергеу изоляторлары алтауы әйелдер мен қыздарға арналған түрме біреуі кәмелетке толмаған ер балаларға арналған 18 і қауіпсіздігі барынша жоғары мекемелер яғни қатаң режим бесеуі төтенше қауіп мекемілер, яғни аса қатаң режим мұнда барлығы 33 мүн сотталған және сотқа дейінгі тергеуге отырғандар тәуелсіздік жылдарындағы бастапқы кезеңмен салыстырғанда осы күні түрме саны қысқарды мысалы 2014 жылдан бері қылмыстыға атқару жүйесінде 14 мекеме таратылыпты сондай ақ техникалық талаптырға сай келмеу себебінен 2019 жылы азып тозған 4 түрме ал бұлтыр тағы 2 түрме жабылған тәуелсіздік жылдары 2021 жылға дейінгі кезеңде елімізде түрлі атаулы даталар байланысты 8 рет рақымшылық жасалды соның өзі жаза өтеушілердің санын азайуына септігін берді түрмелер әртүрлі мысалы ең сұрапыл деген түрме етсі 166 да 5 деп аталады мұнда өте ұзақ мерзімге кесілгендер жаза өтейді 20-30 жылға бас бостандығынан айырылғандар осы жерге тоғытылады бұл ерекше режимдегі түрме мұндағылардың көбісі бірнеше рет сотталғандар мен аса ауыр қылмыс жасағандар жаза өтеушілер бұл